армысыздар құрметті студенттер, бүгін әйел қорғаныс және ап тематика пәнінен 5-ші практикалық жұмысымызды бастаймыз. Байқасаңыздар, 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші практикалық жұмыстарда біз біраз есептерді қарастырдық және ол есептер сіздерге пайдалы деп есептеймін. Енді бүгін 5-ші жұмыста кішкене теориялық тұрғыдан және схемаларға тоқталайық. Оның ішінде бүгін кернеуі 1 киловольтқа дейін электр қозғалтқыштарды қорғау. Сіздер білесіздер, 1 киловольт дегеніміз енді 1000 вольтқа дейінгі де. Соларды біз қалай қорғаймыз электр қозғалтқыштарды. Соған тоқталамыз, оның жұмыс істеу принципі қалай, алгоритмдері қалай, және қалай жұмыс істейді. Асинхронды төмен кернеулі электр қозғалтқыштары көп фазалық қысқа тұйықталудан қорғайды, ал жерге тұйықталған бейтарапты және бір фазалық қысқа тұйықталудан жұмыс жағдайында мүмкін болса, немесе басқарылатын механизм сипаттамаларына байланысты болса, кернеудің төмендеуі артық жүктемелер болған жағдайда қозғалтқыштардың өздігінен іске қосылуына жол берілмесе немесе қалауы болмаса осы қорғаудың кезіндегі негізгі аспектілер болып табылады. 1 киловольтқа дейінгі кернеуге ие асинхронды қозғалтқыштар магниттік іске қосқыш сақтандырғыштарымен, ажыратқыштарымен, немесе жылу релестерімен қорғалған. Қозғалтқышты жерлендірген бейтараптағы желілерге қысқа тұйықталудан қорғау үш фазалы түрде, яғни фазалы қысқа тұйықталудан және бір фазалы қысқа тұйықталудан бастап жүзеге асырылады. Қозғалтқышты қысқа тұйықталудан қорғайтын сақтандырғыштар әдетте әрбір қозғалтқыш үшін бөлі орындалады. Сақтандырғыштарды және олардың сақтандырғыштарын таңдау жоғары кернеулі электр қозғалтқыштарына ұқсас. Автоматты сөндіргіштер қорғаудың барлық түрлерін жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Мысалы, қысқа тұйықталудан электромагниттік немесе жартылай өткізгіш шығарылымдар арқылы, екінші шамадан тыс жүктеуден электр жылу шығарылымдар арқылы, үшінші кернеу төмендеуінен төменгі кернеу шығарылымдары. Міне осы үш жағдайда. Енді қозғалтқыштарды қысқа тұйықталудан қорғау реф түріндегі максималды ток релелерінің көмегімен орындалады. Енді мына жерде мысалы үшін суретте көрсетілген е. Үш фазалық орындау кезінде уақытша кідіріссіз берілудің схемасы көрсетілген, яғни КА1-ден КА3-ге дейін ток релесі, КА деп тұрғанымыз реле тока, ток релесі статордың әрбір фазасына тікелей қосылады. Суреттен көріп отырмыз, е? Неше бізге берілген? Біреу, екеу, үшеу, төрт реле қойылған екен. Яғни, бұл бізде реле тока болып салынады міне. Осыны айтады, бізде жаңағы үш фазалық орындау кезінде уақытша кідіріссіз берілудің схемасы көрсетілген айттым, е? Тікелей қосылса. Егер осы релелердің кем дегенде біреуі іске қосылса, онда контакторлардың катушкалар тізбегінде контактор дегенді көріп тұрмыз, КМ дегенді біз білеміз, контактор магнитті пускательдерді. Контакторның катушкалар тізбегінде, яғни КА1, 1, КА2, 1, КА3, 1 дегенді көріп тұрсыздар ғой. Сәйкес контактілері ашылып, электр қозғалтқыш желіден ажыратылады. Міне, мынаны айтып отырмын мен сіздерге.
Яғни А жағдайында қалайтын болсақ, Б жағдай берілген. Енді мына жаңамен бастап мына жерге көрсеттім. Мына жерде барлығы түсінікті. АБС 3 фазалы ток келіп тұр. Оған бізде двигатель машинасы жалғанған. Двигательде жалғану кезінде міне мына жерде разрыв, мына жерде не нәрсе релелер қойып тастаған екен. Бірақ мына жерде бір ерекшелігі, мына ортаңғы фазада екі реле қойылған. Қазір енді оған қайтып келеміз. Яғни фаза аралықта және шамадан тыс жүктемеден деп айтылады. А жағдайы екінші Б жағдайының астыңғы төменгі суретті қарайтын болсақ, артық жүктеуден электр жылытулар көмегімен, электр жылытулар көмегімен, яғни релелер қолданылады. Релелер қолданылады. Мына жерде үш фаза жіберілген, үш фазалар жіберілген. Мына КАМ дегенде біз жаңа айттық кеттік, контакторлар деп. Мына контакторлар қолданылады, мына жерде контакторлар қолданылады. Бірақ мына жерде мен тағы бір реле, қазір 170-ші міне мына жерде алғы шарттарында менде сіздерге методикалық нұсқауда көрсеткем. Мынау жаңа т қадаптергіміз төменгі кернеу деп көрсетілген. Міне осының барлығы жаңағы жерде бар. Төменгі кернеу кезінде жаңағы мына жерде реленің маркасы көрсетілмеген, но яғни міне көрсетіледі. Электр жылытулар көмегімен екі реле қорғау үшін ТТ-лары арқылы қосылатын релелерді пайдалануға болады. Іске қосу тогы таңдалғанда, яғни оның мәні міне екіден асып кетпеу керек. Қозғалтқыштардың шамадан тыс жүктелуіне токты қорғаныс, сондай ақ температураны қорғауға әрекет ететін ток қорғанысы қарастырылған. Қорғаныс электромеханикалық жартылай өткізгіш немесе электротермиялық релелермен жүргізіледі. Қозғалтқыштардың шамадан тыс жүктелуден қорғауы қысқа мерзімді жүктемелер кезінде іске қосылмауы керек. Сондықтан ол уақытты кідіртіп, қозғалтқышты басқаратын механизмді сигнал беру немесе түсіруге әрекет етуі мүмкін. Шамадан тыс жүктеуден қорғау технологиялық жүктеме болған жағдайларда немесе кернеуіндегі қозғалтқыштардың іске қосу немесе өзін өзі іске қосу ұзақтығын шектеу қажет болғанда белгіленеді. Енді электромагниттік релелермен орындалатын шамадан тыс қорғаныста тоқты реле және уақыт релесі көрсетілген. Егер қорғаныс қозғалтқышы өшіріп тастаса, онда фазаны кесіп тастаса екі фазада орындалады дейді. Онда ол екі фазада орындалады. Қозғалтқышты қысқа тұйықталудан қорғау үшін пайдаланылатын сақтандырғыштардың қатысуымен екі фазалық қорғаныс қамтамасыз етілуі тиіс. Сондай ақ үш фазалық қорғаныс қолданылады. Алдарыңызда электромагнитті ток релелерін жұмыс істеу тогы таңдау шарттары көрсетілген. Яғни бірінші шарт бойынша реле қозғалтқыштардың қалыпты жұмыс режимінде жұмыс істемеу керек. Екінші шартқа сәйкес реле қозғалтқышты ұзақ уақыт бойы іске қосу арқылы іске қосылуы тиіс. Қозғалтқыштың ұзақ уақытқа созылған жүктемесі немесе ұзақ іске қосылған кезде қысқа тұйықталу уақыт релесі жұмыс істей алады да жаңағы КМ байланысын ашады. КМ деп тұрамыз, контактор. Сол кезде бірінші қысқа тұйықталу контакторының катушкалар тізбегінде қозғалтқышты өшіреді. Бұл жаңағы схема бойынша айтып жатырмыз. Қозғалтқыштарды жүктеуді қорғау кезінде автоматты ажыратқыштардың жартылай өткізгіш шығарылымдарының тоқтауы жоғарыда аталған екі шартқа сәйкес таңдалады.
қорғау тиімді болып саналады, егер де міне алдарыңызда тоқ күшінің шамасы и дополнительный номинальныйдан аз болған жағдайда. Соңғы шарты төмен қайтару коэффициентіне және елеулі нашарлау коэффициентіне байланысты электрон автоматты сөндіргіштердің шығарылымдары арқылы орындалмайды. Электрон А3700 және ВА типтеріндегі автоматты сөндіргіштердің жартылай өткізгішті шығарылымдары ток реттелетін уақыт кешігуіне ие болады. Бұл қалыпты іске қосу режимде қорғаудың әрекетсіздігін қамтамасыз етеді. Яғни бұл дегеніміз артық жүктеуден қорғау, жылу шығарымдары және автоматты сөндіру электр жылу релелерінің көмегімен орындалады. Жаңағы 9-да 11-ші суретте, мен алдыңғы суретте. Міне мына суретте. Б электр қозғалтқышы электр жылулық релелерді қолдану арқылы жүктеуден қорғаудың схемасы көрсетілген. Бұл схема қозғалтқышты екі фазада жұмыс істеп тұрған кезде қорғау үшін пайдаланылғандықтан магниттік стартер екі электр жылулық реледен тұрады. Яғни электр жылулық реленің номиналды тоқ жағдайы келесі шартпен анықталады. Мен алдарыңызда көрсетілген. Яғни мұндағы ИНГ ном дегеніміз электр жылулық реленің ауыстырғыштың номиналды тоғы. Тепловые реле дейді, жылу релесі. Енді келесі мына суретке тоқталайық. Бұл суретке тоқталмас үшін балалар, мен қазір сіздерге енді мынау туралы айтып жатырмын. Сұлба туралы жалпы тақырыпқа қайтып тоқталатын болсақ, кернеуі 1 киловаттқа дейінгі электр қозғалтқыштарды қалай қорғайды екенбіз. Сонда мен сіздерге бұл жерде тапсырмаларды және осы методикалық нұсқаны жіберетін боламын. Сіздер маған осы тақырыпқа байланысты мен оны сызбаға қарап отырып, қалай біз двигательдерді қорғай аламыз. Жаңа мен айтып кеттім ме, контактілер ашылып жабылады екен. Мына жерге неге біз релелер қоямыз, соған тоқталыңыздар. Мына жерде енді білесіздер, кнопка управленияләр көбісі, пуск. Міне мына жерде тағы бір реле орнатылған екен. И екінші бір жағдайындағы да суретке де. Яғни артық жүктеуден, шамадан тоқ артып кеткенде перегрузка болған кезде бұл жерге жылу релелерін қолданады. Мен жаңа сіздерге мынау КСТ-1-ті, КСТ-2 деп айтып кеттім. Сол жерде жылу релелері, тепловые реле деп айтылады. Жылу релелері бізде цептің бойында тоқ шамадан артып кеткен кезде ол артық тоқты бойына жинап алады. Көрдіңіздер ме? Сондықтан бұны бізде жылу релесін қолданылады. Жалпы осы схема бойынша сөйлейтін боласыздар және осыған қандай да бір сұрақтар түсініксіз болатын болса қосымша дайындалып келулеріңізге болады. Бұл енді бірінші тапсырмасы. Сондықтан фаза аралық қысқа тұйықталу дегеніміз мен осы схемаға қатысты. Енді мынау екінші схемаға қайтып келейік. 9-12 суретте дейді, фазисторды пайдаланатын электр қозғалтқышының температураны қорғаудың қағидалық сызбасы көрсетілген. Қозғалтқыш орамдарының рұқсат етілген температурасы болған жағдайда фазистордың резисторы 150-ден 450 омды құрайды. Және бұндағы реле сөндіру күйінде, яғни контактілерді контакторларының катушкалары тізбегін жабады. Жалпы бұл жерде не берілген балалар? Егер де суретке қарайтын болсақ, температуралы қорғаудың қағидалық схемасы дейді. Термисторлы пайдалану арқылы кернеуді 1 киловаттқа дейінгі электр қозғалтқышы дейді. КЛ дегеніміз, мен айтып кеткен реле, тұрақты тоқтың орташа аралық релесі. Аралық реле дегеніміз, сіздер жақсы білесіздер, лабораториялық жұмыстардан промежуточный релелер.
Екінші тұрақтандырылған түзеткіштер, бізде автоматизацияға байланысты. Выпрямительдер. Үшінші посистер дейді, РК. Мына жерде үш фазалы тоқ, мына сақтандырғыштар қойылған, яғни мына жерге контактор қойылған екен. Осы контактордың бойында мына жерде машина, двигатель бізде. И двигательде мына қарап отырсаңыздар, РК1 деп жаңа мен айтып кеттім. Посистерлер қойылған. Үш посистер тізбектей жалғанған. Сосын міне мына жерге келеді. Мынау бізде КМ дегеніміз контакторлар. Контактор не үшін керек бізде балалар? Олар алыстан басқаруға магнитный пускатель сияқты. Мына кнопка управлениелер не үшін тұр? Яғни қандай да бір двигательді іске қосатын болсақ, біз кнопка управлениені басамыз. Енді мына жерге қарайтын болсақ, жаңа мен сіздерге айттым, выпрямительді жалғаған. Осы выпрямительдерді жалғау арқылы және пост мынау тұрған посистерларды пайдалану арқылы электр қозғалтқыштарды қорғайды. Егер де қандай да бір мына жерде жазылған төртінші режимде қозғалтқыш орамдарының температурасы күрт көтерілсе, посистерлардың қарсылығы да күрт артады. Яғни бұлар резистордың қызметін атқарады. Сонымен қатар релесінің орамасы тоқ, промежуточный релені айтып жатырмын. Промежуточный реле мына жерде КЛ деп көрсетілген, міне промежуточный реле қойылған. Сол уақытта дейді, промежуточный реленің орамасындағы тоқ азаяды да, жаңа контакторларды пленка тізбегін бұзып, бастапқы күйіне оралады дейді. Міне осы уақытта автоматты түрде біздің двигателіміз өшіп қалады екен. Енді бұл жерде УВТС-2 деген құрылғысы бар. УВТС-2 деген міне мынау 12-ші суретті мына жерде жазылмаған да, бірақ екі түрін көрсетілген сол УВТС-тің. Мына жерде міне екі түрі көрсетілген. Яғни бұл дегеніміз 0,4 киловольт желілерді нөлдік сым үзілісінен қорғау болып табылады. Бейтарап сандағы үзіліс қауіпсіздік шаралары бойынша рұқсат етілмейді. Себебі қозғалтқыш корпусы мен жерге тұйықталған бейтарап арасындағы байланыс бұзылып, адамдарға электр тоғының соғуы мүмкін. Бейтарап нөлдік сым үзілген кезде аралық релеміз орамасындағы кернеу жоғалады да қозғалтқыш өшеді. Ең төменгі кернеуді қорғауға арналған құрылғы магниттік стартер болып табылады. Ол кернеуден төменірек автоматты түрде ажыратылады. Ол кернеуді қалпына келтіру кезінде басқару сұлбалары арқылы қосылуы мүмкін. Яғни қай уақытта 1 киловольтқа дейінгі кернеумен жоғары диодты, яғни жарық диодты, жарықтандырғышты қорғау сияқты қағидаларға негізделген, бірақ осы қозғалтқыштардың сипаттамаларын ескере отырып, қысқа тұйықталу қорғанысынан қорғаныс белсендірілгенде жарық диодты өшіру арқылы бір уақытта қоздыру үшін өшіру керек. Екінші, жарық диодты асинхронды режиммен қорғау қажет. Ол шамадан тыс жүктеме қорғанысымен біріктірілуі мүмкін. Енді мына жерде айта кететін болсақ балалар, орамалардың температурасын көтерумен қатар жүретін ықтимал қауіпті қозғалтқыш жағдайларын жабу үшін терморезистивті резисторлар, термобурлар, биметалдық контактілер түрінде орамалардың, ойықтардың немесе магниттік схеманың алдыңғы бөліктеріне салынған термиялық қорғаныс пайдаланылады. Температураны қорғау кернеуі 1 киловаттқа дейінгі электр қозғалтқыштары үшін кейін қолданылады. 1 киловаттан жоғары кернеуді қозғалтқыштар үшін орамалардың оқшаулау қабатының жеткілікті үлкен қалыңдығына байланысты жылытылатын бөлшектердің жылу сезімтал элементтеріне әсері күрт төмендейді. Бұл термиялық қорғаныстың инерциясын арттырады. Электр қозғалтқыштарды қорғаудың көп функционалдығы қорғаныс құрылғыларын біріктіру қажеттілігі, сондай-ақ қорғаныш сипаттамаларының икемділігі, талаптарын туындататын реттеудің үлкен ауқымы
микропроцессорлық қорғау жүйелерінің көмегімен жақсы жүзеге асырылады. Сонымен қатар мұндай жүйелер электр қозғалтқыштардың жұмыс істейтін іске қосылатын және шұғыл режимдерде ақпаратты көп жақсы өңдеуге мүмкіндік береді. Тек қозғалтқышты өшіру үшін ғана емес, сонымен бірге оны басқарылатын механизмдерге және технологиялық қондырғыларға әсер ету арқылы түсіруге арналған шығу арналарымен қамтамасыз етілуі мүмкін. Микропроцессорлық қорғаныс қысқа уақытта іске қосылуымен сипатталады. Бұл апаттық режимдердің салдарын айтарлықтай азайтады. Электр қозғалтқыштың жай күйіне арналған қорғаныс және бақылау жүйесінің әртүрлі қосымша түрлері оңай іске асырылады. Міне енді балалар, бұл жерде теориялық тұрғыда егер де қандай да бір осы сабақта мен сіздерге есептер емес, екі схеманы әдейі қарастырып отырмын. Бірінші, екінші, үш схеман деп айтуға болады. Сондықтан үш схемада да двигательде жалғанған, сол двигательді біз қалай қорғайтынымызды үш түрлі әдіспен қорғаймыз. Яғни, двигатель дегеніміздің бағасын білеміз қазіргі таңда. Асинхронды двигательдер енді бұл жерде қолданылып тұрған. Сондықтан осы сабақтың тақырыбы осы болды. Енді осымен сабағымыз аяқталады. Мен ойлаймын, тақырыптан кішкене түсінбей жататын болсаңыздар, интернет арқылы қарап мәлімет алуларыңызға болады. Схемада тұрған релелердің, контакторлардың, жаңағы жылу релелерінің не үшін керек екенін, қандай қызмет жасайтын біліп келіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды.